Көрермендер, ұлттық арна эфирінде композиторларымыздың жан дүниесіне, жан сырына үңілетін сазгер бағдарламасы. Және бұл жобаның жүргізушісі мен, Арман Дүйсенов. Кешімізді әнмен әрлейтін Джей Бенд. Біз бастаймыз. Бүгінгі қонағымыз ерекше жан. Миксаридийский, дарийский латты. Сондай-ақ автентический, плагальный сияқты обороттарды қолданып шығармалар жазатын ғалым композитор. Бұл кісінің жанрларында шектеу жоқ, шекара жоқ. Ғарышқа да барып келеді, мұхиттың ар жағына да барып келеді, қазақтың сардаласында жүреді. Қалай деп айтайын? Қазір өздеріңіз барлығында көресіздер, қарсы алыңыздар. Сазгер бағдарламасының бүгінгі бас кейіпкері, композитор, әнші Бақытжан Қажымұқановты қарсы алайық. Қалайсыз, Бәке? Енді мынандай ұсыныстан кейін бір түрліміз. Әңгімені бағдарламамыздың қалыптасқан қағидасы бойынша отырып жалғастыратын боламыз. Ал біз әлгі сіздің төріңізге дейін жеткенше бізге Джей Бенд тобы әдемі музыка тартып береді. Қошеметтеріңіз. Бақытжан, қош келдің. Келгеніңе өте қуаныштымын. Ал енді әңгімеге көшейік. Кез келген шығарманың прототипі болады. Ал сенің ең алғаш шығарманың прототипі болды ма? Енді Арман, қазір айтсам, шынымды айтсам, жоқ, мен түсіністікпен қараймын. Көрерменді күліп қалар мүмкін. Себебі мен мысалға ең бірінші әнімді 13-14 жасымда жазған. Енді себебін сұрау оның. Себебі ауылда бір кішкене өкпе ауру қой жатқан. Соны қарап, қап-қара өзіміздің қара қазақтың қойы, жаңа шелекті аузына салсаң, битіп басын шелекке салсаң, анау суын ішеді. Битіп қойсаң, қырылдап, жанын тапсырамай тұрды, ауырып. Сонда көзімнен жас шығып, сол кезде бірінші ән шыққан, шынымды айтсам. Енді сондай бір қатты әсер алдым. Көзіме жас толып, сыртқа шықтым да, айдалаға кетіп, үйден бір қанша бір 200-300 метр ма бұла жүріп, жылап тұрып, ең бірінші әнім сол болған. Мінекей, прототипім сол менің. Кім ойлаған Бақытжан Қажымұқанов алғашқы әнін мінекей қойға жан ашып шығарған дегенге? Мысалға, өзімнің Азия дауысында шыққан әнім кейінгі. Өзіміздің керемет жазушымыз Әзілхан Нұршайықовтың махаббат қызық мол жылдары. Ішінде Ментай мен Ерболдың екеуінің махаббаты. Ментай кейін жағады қайтыс болғаны, баласы да кетіп қалғаны, Ментай да кеткені. Сонда Ербол мұңы деп бір әнім шыққан. Сонда ең бірінші сөздер уайым салма, жылама, өз жаныңды тырнама, кетеді деген сияқты сөйтіп жаңағыдай Ерболдың, кейіпкердің өзінің жанымен күрес. Сол сияқты мені айтайын, Ментайға арналған бір ән болған. Не таңғалдырып отыр, Бақытжан? Сен қазақтың алғашқы кәсіпқой палуаны, күш атасы Қажымұқан Мұхайтпасов атамыздың немересісің, иә? Енді бала кезінде айтпақшы, бірінші атаман болған шығарсың? Мектепте ма? Иә, мектепте. Мектепте енді бірінші атаман болмасаң да, бірақ кішкене бұзықтау едік. Одан кейін керемет, біздің мектебімізде керемет үлкен хор болатын. Соның ең бірінші үздік әнші едім. Хордың оған ешкім таңғалмайды енді. Әншілікте жағы жаман, өзім жақсы көретін әнді айтуға. Сол мектепте сол жағынан жүрдік. Атанаң да, айнадан да, ағайын туыс бауырларың да кем дегенде штангист болады деп ойлаған шығар? Қалай қарап негізі өнер жолына келем деген кезде? Бәрінің үміті, әсіресе марқұм әкемнің үміті, баламның күресші қылам деп, мені 2-ші класстан бастап, 3-ші класстан бастап, мені дзюдо деген бар ғой. Сол дзюдоға беретін. Сол дзюдоға қатысып, сөйтіп жүріп, керемет жарақат алып алғам. Ана бізде дзюдода секіретін. Білесің, бүйтіп секіретін. Страховка деген бар. Жоқ, ана страховка бар, одан кейін сальто секіретін. Сол сальтоға дұрыс түсе алмай, бір кішкене жарақат алды. Қай жерінде ауырып болдың? Мінекей мына көкірегімнен кішкене баспен түстім да, біз айналып барып, секіріп барып, қолымен бүйтіп
ары қарай секіріп кетуің керек қой. үлгере алмай қолмен үлгердім, бірақ дегенмен қол дұрыс болмады деп тікелей барып. Жайсыз түстім. Жайсыз түсіп, сен міне ағымба кішкене демім жетпей, тынысым тарылып, жарақатталып қалды. Содан кейін біраз жүрдім, 1 жылдай, 1,5 жылдай қатыспай жүрдім. Кейін тағы барып, кейін тағы барғаннан кейін аяғымды шығарып алдым. Бірақ кейіннен әкем қоймай, жоқ сен музыкант болмайсың. Қажымұқан түбегейлі қарсы болды. Қарсы болып тұр. Ата-анам сонда түбегейлі қайсы болып тұр, қарсы болып тұр. Сонда жоқ, мектептен кейін музыкальный училищеге барам деп тұрып, оған бұйырмай, әкем алып та мені Суворовский училищеге тығып жіберді Шымкенттің. Соған тапсыртып, жаңағыдай бүкіл емтихандарын бәрін сол жерде керемет 1 жыл оқып, 1 жылдан кейін ота жасатып, содан кейін мүлдем бармайым дедім. Әкем көнді, мейлі, қайқа барасың? Музыкальный училищеге барам дедім, қайтадан. Өмірдің өзі, тағдырдың өзі жетелеп алып келген екен ғой. Иә, сөйтіп сол жылы түсіп, училищеге келесі жылы жаңағыдай скрипка отделениесіне түсіп, хоровой дирижеріне бірге алып, кейін 1,5 жылдан кейін фортепиано отделениесіне ауысып, жағдай 1,5 жылда бүкіл мектепті, 7 класстың мектебін 1,5 жылда бітіріп, дайындық қойынды. Жаңағы күй сандыққа деген, фортепиано деген махаббат. Сөйтіп, 1-ші курста 2 жылдан кейін пианист болып, ары қарай музыкальный училищене Ойпырмай, музыкант болмас бастап бұрын кеттім. тар жол тайғақ кешуден өткен екенсіз ғой. Әбден қиналған Дұрыс айтасың, әбден қиналып, соның бәрі махаббаттан. Есесіне бүгінде бүкіл ел, халық мойындаған Рахмет Арман. мамансыз. Рахмет Арман. Ендеше осы жерден әдемі әңгімемізді үзе тұрсақ, және кезекті сіздің бақытты болар деп аталатын шығармаңызға берсек. Бақытты күтпе өмірден, келерде өзі бір күні, ұзамай жылы түріңнен, күтумен жүрсең күлкілі. Махаббат байлық аспаннан, түсе қалар деп ойлама, шақырса жырақ солар ма, белді буып бетке алда. Жүректер тапса бір-бірі, ошағың сонда жылынар, бірінің бірі бағасы, сезінген бақытты болар. Жүректер тапса бір-бірі, ошағың сонда жылынар, бірінің бірі бағасы, сезінген бақытты болар. Қиындығы мұл жалғанда, қадірлеп сыйлап бір-бірі, ұмтылса бірге арманға, жақсы түс сонда көргенің. Айтайын ақыл сөзге мен, адамдар легі бір-ағы, жүрегің аңсап іздеген, алдыңнан шығарсың ары. Жүректер тапса бір-бірі, ошағың сонда жылынар, бірінің бірі бағасы, сезінген бақытты болар. Жүректер тапса бір-бірі, ошағың сонда жылынар, бірінің бірі бағасы, сезінген бақытты болар.
құшағың сонда жылына, бәрінің бірі бағасы, сезінген бақытты болар. Бәрінің бірі бағасы, сезінген бақытты болар. Мейір Қайрат, Джей Бенд, Бақытжан Қажымұқанов. Мейір, бұл негізінде әлгі екпінді жылдам ән болатыныз. Ал сіз оны баяулатыпсыз. Неліктен бұндай шешім қабылдадыңыз? Енді бұл әнді біріншіден мен орындауыма алған кезімде ойландым, біраз толғандым, қалай болады екен. Ағамыздың әнін орындау маған өте Үлкен қуаныш қой сен үлкен үшін, қуаныш иә. мен үшін. Соны алдым, мен өз стиліме салдым бұл әнімді. Аға, сізге көп-көп рахмет осындай туындыларыңызға. Рахмет. Енді мен үшін бұл ән мүлдем жаңа қырынан ашылды. Басталып келе жатқанда мен отырдым. Мынау менің әнім бе, бақытты болар ма, бақытты болар емес. Кейін сөздері басталғаннан кейін қарасам әуені кетіп жатыр, бірақ өзінше жасапты. Енді өзіне сөйтіп ұнап отырса. Рахмет көп. Мен түсінуімше Фариза апайдың өлеңдерін ақтарып отырып, өзіңіздің жаныңызға қатты жақынын таңдап алып, соған ән жаздыңыз ғой. Жоқ әлде Фариза апайға хабарластыңыз ба? Жоқ, бұл сұраныс болды. Бұл әнге сұраныс болды, сөзі маған берді. Осы орайда сөз кезегін өзіңіздің шәкіртіңіз студияға келіп отырған қонақ Мінекей Әлбекова Ақтотыға берсек. Қошеметтеріңіз, қадірлі ағайын. Саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Бақытжанның бір өте тамаша қасиеті бар. Бақытжан өзін әнші ретінде жарнамаламайды, тек қана шәкірттерді жарнамаға береді. Өте қарапайым адам, талантты сазгер. Мен үшін үлкен құрмет бұл кісімен жұмыс істеу. Бәрекелді. Рахмет айналайын. Ал енді бағдарламаны әрмен қарай жалғастыруға рұқсат етіңіздер, қадірлі көрермендер. Бақытжан, жаңа бұзық болдым деп жатсың. Тағы да бір қызық жайттар бар ма? Иә, бір есіме Сол түсіп тұр. күннен есте қалған. Иә, есіме түсіп тұр. Баяғыда мектепте оқып жүргенде 8-ші сыныпта, 7-8 сыныпта бізді мақтаға жіберетін. Шымкентте мақтаға жіберетін. Әлбетте. Сонда біз баламыз ғой енді. Бала болғаннан кейін бүкіл мектеп болып мақта теруге барады. А біз екі жігіт болып, қасыма досымыз, бүкіл отряд мақтаға теруге кетеді. Біз болсақ жолдан бұрылып, былай қарап кетіп баламыз. Былай қарап деген қай жағы? Солға қарап кетіп. Солға қарап. Жоққа қарай. Сөйтіп барып, ол жерде бір шалаш құрып өзіміз. Қасымызда бір қойшының кигіз үй тұр екен. Ол бізге жан ашып, ой студенттеріміз, ой оқушылар, айналайын балдарым, келіңдер деп бізге қуырдақ беріп, иә, үйінде керемет шайын беріп, біз рахат, бізге Құдай ой беріпті ғой, жұмысқа бармасаң тамақта болады, шалашта болады. Керемет шалаштың ішінде жатып, сонда керемет рахаттанып жатып, түстен кейін бүйтіп қалған шалашымызға бір бұқа келеді. Не дейді? Айдаладағы бір бұқа келіп, біз болсақ енді бұқа, мейлі қуып жіберейік деп. Дәу ме? Дәу, әжептәуір. Қуамыз кетпейді. Шалаштан шығайын десек, шығармайды. Аузында тұрып алған бұлай. Демалып жағады. Біз қарап тұрмыз, қашан кетеді. Бір кезде бұжақ болып кетті, кетіп қалды. Көрінбейді. Мынау кетіп қалыпты ғой. Сыртқа шықсақ, тағының артында анаяқта жайылып тұрген тығылғандай болды. Сөйтіп біз шыққанда енді болдық, артымыздан қуытты, сөйтіп жағыдай кешкі 9-10-ға дейін бізді қуып жүрді ғой. Сол бұқа бізді қайтып жағыдай өзіміздің казармамызға қуып алып келді ғой. Сонда алып келгеннен кейін өзіміз әбіржіп кеткенбіз. Бүкіл казармада бізді мұғалімдер дирекция іздеп жүр. Қайықта ана екі бала. Содан кейін біз келдік енді, әбіржіп деген. Сонда мұғалімдер қайда болдыңдар дейді ғой. Енді біз тіке айтамыз ғой, шынды айтамыз ғой. Бізді бір бұқа бүкіл ана полилармен айдап шындай болып қуып жүрді күні бойы. Енді оған кім сенеді? Сенбейді. Ойлайды, бұлар қашқан біреудің үйінде болған, сөйтіп ойлап тапты дейді ғой. Бір жерде төбелесіп келген ба, жағдай местный балдармен. Сөйтіп ертеңіне мынандай стен газет іліп қойыпты бізді күлдіріп. Сөйтіп стен газеті мынандай салып қойыпты. Ол кезде стен газеті еді ғой, есінде ғой. Бүйтіп келе жатқан бұқа. Бандыны қуған бұқа деп қойған ба? Бандыны қуған бұқа деп айтпа. Сөйтіп екеуміздің қашып бара жатқан суреттерін салып, бізді керемет күлкіге қалдырған.
бәрекелді. Олай болса, Анарбек деген шәкіртіңіз Алтынай атты әніңіз дайындап қойған екен. Мархабат, қабыл алыңыздар, қадірлі ағайын. Айдай жаным болған, көңілден әр алған, сұлу боп жаратылған, жаныңда бос арман, сазым назым болған сен. Көзіңнен айналған, бағым деп ойлаған, жаныңда сіз таңдай, қалауың бола алмай, үміттен шыға алмай жүрдім мен. Өтті сол күндер ай, сағынам әнім сен алтынай, арманда қалдым жанарымай, елесім болдың алтынай, жүрмін сені қимай, жаным сені қимай. Жанарың жайнаған, жап-жарық айналам, сұлу боп жаратылған, жаныңда бос арман, сазым назым болған алтынай. Өтті сол күндер ай, сағынам әнім сен алтынай, арманда қалдым жанарымай, елесім болдың алтынай, жүрмін сені қимай. Өтті сол күндер ай, сағынам әнім сен алтынай, арманда қалдым жанарымай, елесім болдың алтынай, жүрмін сені қимай, жаным сені қимай, жан жарым алтынай. Ойбай-ау, ең әдемі әндерінің бірі бұйырған екен ғой саған, Анарбек. Жалпы музыкалық білімің бар ма? Мектеп тәмамдап оқуға түскен болатын том. Биыл сәл отбасылық жағдайлармен академический алға тура келді. Бірақ Бақытжан ағайыңның дәрістері әлі жалғасуда. Жалғасуда. Ал енді Бақытжан, бұл ән қашан туды? Бұл ән 98 жыл туылған. Сол о кезде Роза Қуаныш қызы екеуміз Бишкекте концерт бергенбіз. Содан Бишкектен бір үйге мені шақырумен ары қарай үйге кетіп қалуға тура керек болды. Содан кейін кеткеннен кейін сол жылда туылған ән бір. Өзінен өзі бір керемет шыққан. Кейін Гүлдер ансамбльде осы әнді орындау керек болғаннан кейін мен әдемілеп жазғам. Әнін сол кезде маған қасымда сүйемелдеуші болып, жаңағы екінші дауыс бәк-бәк алдып,
Толқын Забирова орындап берген. Содан кейін мінекей бұйырғаны мына балама, мына осыдан 1 жыл бұрын мына Анарбек деген балам сіздің әніңізді 8-9 жасынан бастап тыңдап жатырмын дейді. Сол әніңізді айтқым келеді дейді. Аға не істейміз дейді. Ал кәнікі айтып көр дедім. Не істейміз дедім. Не істейміз дейді. Қалай қыламыз? Айтып көр дедім. Не қылсақ болады дедім. Айтып көрді. Расында ұнады, тембрі де ұнады. Содан кейін екеуміз жұмыс істесе бастадық. Қалай ұнады ма сіздерге? Қалай айтып шықты? Осы студияға Бақытжанды қолдап келіп отырған продюсер Мукинов Шыңғыс бауырымызға сөз кезегін ұсынуға рұқсат етіңіздер. Шыңғыс, сіз сонда Бақытжанның продюсерісіз ба, жоқ әлде Анарбектің продюсерісіз ба? Түсінбедік біз. Приветствую всех. Хочу сказать, что... Ассалаумағалейкум. Продюсерлік орталық бұл Бақытжан екеуміздің ортақ жобамыз. Біз көбіне жас дарынды әншілермен бірге жұмыс жасаймыз. Орталығымыз жақында ақын Мағжан Жұмабаевтың шығармаларын насихаттау үшін арнайы байқау ұйымдастырды. Нәтижесі жылдың соңында анықталатын болады. Бақытжанның ұйымдастырушылық қабілеті жоғары болғандықтан, онымен кез келген жобаны іске асыра аласың. Еркін жұмыс жасай аласың. Человек с тонкой душевной организацией, сотрудничать с которым одно удовольствие. Бәрекелді. Көп рахмет. Көп рахмет. Рахмет. Алдарыңызда өнер көрсеткен Анарбек Келімбетов, қошеметтеріңіз. Бақытжан Қажымұқанов, Джей Бенд. Біз жалғастырамыз. Бала күніңде қандай музыка тыңдадың көбінесе? Ең бала кезімде 4 жасымда ең жақсы көретін, ең бірінші композитор, әнші, әндері қатты ұнайтын, тәнді ететін, ол Ескендір Қасанғалиев ағамыз. Одан кейін, мысалы, Ескендір Қасанғалиев ағамыздан кейін өте қатты жақсы көретін, тәнді болып қалатын, бүйтіп тыңдап, мен үшін бір ол кезде бір керемет рок сияқты еді, Досмұқасан тобымыз. Бүкіл гитаралар Мен папам Мұрат Құсайынов бастаған. деген әндері, деген дыбыстары мен үшін бір тәнті болатын. Мәселе не деген нәрсе болды. Одан кейін ары қарай жаңағыдай өсе келе жаңағыдай өзіміздің Кеңес одағының эстрадасы, оның ішінде жаңағыдай София Ротару, Алла Пугачева, жаңағыдай Леонтьев, Лещенконың бір-екі әндері, Добрынин өзің білетін. Одан кейін ары қарай кішкене тағы есегеннен кейін ашылмаса да қуысынан кіріп келген шетелдің группалары. Оны білесің, ол енді арасында Битлзың бар, Pink Floyd'ың бар. Сол сияқты, мінекей, сөйтіп. Демек, дидактикалық тәсілмен дамыған екенсің ғой, иә? Біртіндеп әуелі өзіңдікін, жаңағы өзіңнің төл өнеріңді таныдың, одан кейін жайлап оның Досмұқасан арқылы әртүрлі синтездерін, фьюжндарын зерттей бастадың, одан кейін кеңестік алаңға шықтың, және кейін шекара тіпті ашылып кетті де әлем музыкасын. Сен Арман менімен келісетін жарсың, мен тағы да өте жақсы көретінім, баяғыда есінде ме? Сенде де болған шығар, грампластинка Зодиак деген. Зодиакты жақсы көріп, сондай бір тек қана музыкалар еді ғой. Вот солардан да бір кішкене музыкальный, бір гармонический, бір өзім үшін бір тәнті болатын да соған. Space, Зодиак дегендер өзі бір сондай. Зодиак деген, бір космическийге жақын. Негізі сенің өнерің сол Зодиак, Space'терге келеді. Гармонический, мүмкін содан қалған шығар. Бір жаңағы сенің әніңді тыңдаған кезде, кез келген шығармаңды тыңдаған кезде адам ғарышта қалқып жүрген сияқты болады ғой. Қиялдап, ендеше, сенің біздің ел ордамыз, болашақтың қаласы, мінекей, Астана қаласына арнаған әніңді Әсел қарындасымыз орындамақ, соған кезек берейік. Қарсалайық, қадірлі ағайын. Жылдардан өткен мыңдаған, ертеңге қадам шыңдаған, бақыт төрі менің болды алам. Арман жолын бастаған, тербейін сен масқаған, бірліктің алауын жаққан, бар әлем таңдайын қаққан, ой тумар елдің болған Астана
Браво! Бақытжан Қажымұқанов, Әсел Кажанова, Джей Бэнд. Бұл не деген әдемі шығарма. Бақытжан мырза, бұл әннің сөзін Ринат Зайытов жазыпты. Белгілі айтыскер ақынымыз. Қай уақытта, қашан туды? Астанаға барып жаздыңыз ба? Жоқ әлде теледидардан көріп отырып жаздыңыз ба? Қалай болды? Енді Астанаға бірнеше рет бардық қой, құдайға шүкір. Бәйтеректі де көрдік, бәрін көрдік. Бұл ән мінекей негізінде Әселге арнайы жазылған ба? Дауысына ғашық болған. Дауысына ғашық болғаннан кейін. Осы кісіге арнайы, бұл кісінің сұранысымен өзі. Бәке, маған осындай Астана жайлы ән керек. Бірдеңе жасайықшы деп екеуміз Ринат Зайытовпен хабарласып, сол кісіге жаңағыдай не дейді, балығын беріп дейді ма, рыбасын. Ол кісі біраз жұмыс жасап, екеуміз осындай туынды шығардық. Мен Әсел осы әнді жеткізгеніне ризамын. Осылай менің көңілім шыққан. Өзі қараңызшы, қандай керемет тембрді бар, қандай жоғары ноталарды әдемі алған. Бұл нағыз кәсіби әнші болғаннан кейін менің әнімді керемет жеткіздің, айналайын Әсел. Саған бақыт тілеймін. Керемет жоғары өрлей бер, айналайын. Өнерің тек қана жақсылықта. Әсел Кажанова. Еліміздің мақтанышы Роза Рымбаева мен барлық композиторлар жұмыс жасауды армандайды. Ал енді, сен енді шында да өте бақытжансың. Неге өйткені сенің өнеріңді, шығармашылығыңды Роза апамыз ерекше бағалайды. Осы шығармашылық бірлестік қалай, қашан басталды? Розамен ең бірінші танысқан, жаңағыда Ескендір Қасанғалиевтің бұлбұл құс туған жерден гүл іздейді деген баяғыда айтқан өлеңі бар еді, есіңде ма? Әлбетте, әр қазақтың есінде ғой, жадында айналайын. Ең бірінші естіген кезде осы әнді мен жаттап алып, есіңде ма, мынандай машиналар бар еді? Педальмен айдайсың, дөңгелек кетеді. Сол дөңгелекпен педальмен бүкіл өмір сынбайтын машиналар. Өмір сынбайтын машиналар, бензин керек емес. Сөйтіп жүріп, жаңағыдай есімнің алдында айқайлап жүріп, сол әнді айтады екен. Сонда бір күні бір қызық оқиға болды. Оны Роза қуаныш көзіне өзім айтып берген. 4 жастамын ғой. Жаңа теледидар қарап, жаңа Роза Рымбаева айтып тұр. Роза ол кезде кішкентай қыз, 18-17 жасар қыз. Мен қарап тұрып, сонда мен айтып қаппын да, аузымнан шығып кетті. Мама деп. Мама, о не болды десем, осы Роза Рымбаеваның күйеуі бар ма деп. Не дейді? Сөйтіп бүкіл қонақтар күліп жіберген. Дуэт өтті. Амина жеңгеміз бар. Сол отыр өз сондай қалжың ғой, сол бедетті. Не болыпты? Күйеу болайын деп пең деп. Сонда мен ялып кетсем боламын. Ялып кетіп, қызарып қашып кетпеймін сол жерде. Сол кейіннен мінекей. Құдайдың бұйырғаны, бұл Розамен екеуміз талай жұмыс істестік. Талай жұмыс істесіп жатырық. Құдіретті өнердің арқасында сахнада кездестіңіздер. Олай болса, сенің тағы да бір Аққу деп аталатын әніңді сол балалық шағымнан бері өзіңнің кумирің, Қазақстан Республикасының халық әртісі, Қазақстан эстрадасының примадоннасы Роза Рымбаева орындайды. Қарсы алыңыздар, ағайын. Сәлем
еткен жазирасын даланың, қандай деді руханияның, тереңі жоқ маған дарияның аққу. Басылар бірақ өкіндігім, оңаша қалсамын сезімдерім, қайнайды неге жалғастығым, жарсыз өткен суық көктемдерім, айдың ажары екен қолым, шомылады бірі көлге қонып, толқындарын шашу қызғаныш, кей кезде оятады сағыныш, жылдармен жебеген махаббат, мергендей мені күндік шапағат, бұтақтары жүрімер жалғап, келдім мен жүректі торға қамап аққу. Ей адалқы өмірдегі сенімім, құдіретіңе не болса да көнейін, бұл сен белгім. Ей мағазға жоқ мүсін құс киелім, берсең белгі жайлансын бір көңілім, бер бір белгі аңызым менің. Сәлем бердім саған ұйқы, әуез әндерімнен қос көккі, сырыма қанық жүрегім, төгейіндіп келдім жан қияннан, менде бір құс аспанына, жүреткен жазирасын даланың, құнды деді руханияның, тереңі жоқ маған дарияның, басылар бірақ өктемдігім, оңаша қалса мың сезімдерім, қинайды неге жалғыздығым, жарсыз өткен суық көктемдерім менің. Ей адалқы өмірдегі сенімім, құдіретіңе не болса да көнейін, бұл сен белгім. Ей мұң қызға жоқ мүсін құс киелім, берсең белгі жайлансын бір көңілім, бер бір белгі аңызым менің. Ей адалқы өмірдегі сенімім, құдіретіңе не болса да көнейін, бұл сен белгім. Ей мұң қызға жоқ мүсін құс киелім, берсем белгі жайлансын бір көңілім, бер бір белгі аңызым менің. Әр адамның бойында бір қасиеттер болады. Ұнайтын, ұнамайтын деген сияқты. Маған мысалы өзімнің жыбырлақтығым ұнамайды да, беймаздығым. Тыным таппаймын ғой, Құдай-ау. Бойыңдағы қандай қасиеттерің өзге ұнамайды және ұнайды? Солар туралы айтып берсең. Өзімнің. Иә. Енді Арман, мен өзіме ұнамайтын өзім әдеттерім ашуланшақтық. Қой? Табан астынан бірден ашуланып шыға келем, айқайлап кетем. Ха деп жаңа. Болды ғой. Қажымқан атаң сияқты. Руақ деп шығасың. Руақ деп шығып, одан кейін біраздан кейін өкінем. Нем бар еді. Сол кезде сабыр сақтауға болар еді ғой. Артынан не ешқандай пайда да болған жоқ. Одан бетер болды. Нем бар еді. Өзімді сол жағынан тәрбиелеймін деймін. Бағынбай ма? 80 ұпай болмай қалады ғой. Ойба. Кейін өкінесің. Кейін қатты өкінем. Ал керісінше ұнайтын. Бұрқандырған болып қалатын. Ұнайтын қасиетің өзіңе. Өте ауыр сұрақ екен, Арман. Көрейік. Өте ауыр сұрақ екен. Енді жанашырлық шығар, ең бірінші. Жанашырлық. Біреуге жаны ашу деген.
Бақытжан Қажымұқан. Рахмет. Ал енді кезекті тағы да бір тамаша жарығым деп аталатын әніңе берсек, бұл әнді орындайтын Айша Байбосынова мен Нұрман Арыстанды қарсы алайық, қадірлі ағайын. Даусыңнан айналдым бір нәзік жарығым есімнен, кетпейді ау сұлу бейнең, шолпанға көзіңде. Жанымда бір арман уайымдайды, сол бағым дейді, мазадан босатпайды, сүйем деуге бата алмаймын. Сөздер жетпейді, көңіліме сыймайды, жан ғашығым келші. Көңілімде бар ол сен ғана, жаныма жан сыйлаған, Жаным-ау, күнім-ау, менің көңілімде сен бөлінген, жаныма жан сыйлаған, жаным-ау, күнім-ау, менің сен. Бар әлемде өмірде ең тәтті сұлу жалғызым сен, жанымда бол аяулым жарығайым. Лебізіңнен айналдым ең тәтті жылы сөздеріңмен, сырға ұшып берейін бір өзекке. Сағыныштан сарғайып күн, сенсіз мұңлы болады үнім. Жарығым сен, жұлдызым, құрбым сен, аймалайын. Көлде жүзген аққудаймыз, күз келер бірге болайын. самғап ұшып кетсек те аспанда да біргеміз. Бар әлемде өмірде ең тәтті сұлу жалғызым сен, жанымда бол аяулым жарығым аймалайын. Лебізіңнен айналдым ең Тәтті жылы сөздеріңмен, жүрегімді бір айға бөлейін. Айша Байбосынова, Нұрман Арыстан, Джей Бенд. Міне нағыз кавер, міне нағыз ремикс. Мен қателеспесем, бұл әнді бұрын Роза апайымызбенен Бақытжан өзің орындағансың. Бұл әдемі дуэт, барлығымыздың есімізде, жадымызда, бейнебаянда болды, иә? Иә. Ал енді мына нұсқасы, яғни Айша менен Нұрманның орындауындағы нұсқа қалай? Көңіліңнен шықты ма? Көңілінен шыққанда енді Джей Бенд, жеке. Браво. Респект.
Рахмет. Енді шынымды айтайын, маған, мен үшін де, және ойлаймын бүкіл халыққа ерекше. Мүлдем басқаша. Мүлдем басқаша, арасында проигрыш бермеген бұлар. Бұл кісілер жаңағыдан кейін, куплеттен кейін бірден қайырмасын қайтылап, аяғында басуымен бітіріп тастаған. Неше түрлі дауыстық импровизация. Иә, дауыстық импровизация. Енді бұл жерде енді тірідей, жанды нәрсе ғой. Енді Айшаның орындаған әндерінің көбінесе әуеде шырқалады ғой. Сондықтан сондай форма таңдайды өзі. Айша, молодцы. Көп рахмет сендерге. Алдарыңызда өнер көрсеткен Нұрман Арыстан, Айша Байбосынова, Бақытжан Қажымұқанов, Джей Бенд, қайдасыздар? Бақытжан, мынау көптеген бұқаралық құралдар Қажымұқан Мұңайтпасов атамыздың ұрпақтары шетелде тұрып жатыр деген нәрсені жазып жатыр. Орас па? Ондай ақпарат жетіп жатыр да бізге? Ақпараттар маған да жетті. Бір кісілерден естідім. Францияда бар екен деп. Францияда, сосын Германияда бар екен деп. Осындай ұрпақтары бар екен деп. Енді шынымды айтсам, ешқандай олармен хабар, қатынас болған жоқ. Енді ол рас өтірігін ештеңе дей алмаймын мен. Болашақта көреміз дейсіз. Болашақта көрерміз. Бұйыртса көрерміз. Ал енді тағы да бір сұрақ. Баяғы жаным неге сен сүзгін деген әніңді Қытай елінде жүрген біздің қандас бауырымыз Арай есімді талантты жігіт бала күннен жақсы көрген екен ерекше. Құдай-ау, сол әнді тыңдап өскен бала сізбен қашан танысам екен деп сарылып жүрген екен, дегі бір таусылып. Және де үлкен бір ән фестивалі болған екен, соған сізді арнайы шақыртқан екен. Сол рас па? Сол туралы айтып берсеңіз. Рас, керемет. Арай бауырым, інім осы әнді жақсы көріп, өзі Қазақстанға арнайы келіп, сол Қытай елінен менімен кездесіп, менімен кездесіп, арнайы сөзін алып, арнайы рұқсатын алып, аға, осы әніңізді орындағым келеді, рұқсатын бересіз бе деп, мен айналайын бауырым менің, сен сонау ұлы Қытай елінде менің әнімді дәріптеп, керемет орындап тұрсаң, неменеге риза емеспін деп, керемет айта бер, айналайын деп, өзімнің келісімімді бердім. Шіркін, олай болатын болса, сол жаңағы аталмыш таңғы жас әніңізге кезек берейік. Ол әнді орындайтын өзіңіздің шығармашылығыңызға деген махаббаты ерекше біздің Арай Айдархан есімді бауырымыз. Қарсы алайық, қадірлі ағайын. Еске алып күндерді сені аңсаймын жаным, күлгенім маған бақыт сырым, көкірегімде із қалды сенің сұлу бейнең, естен кетпейді жалғызбын мен. Сүймейсің мені, жансызбын енді, ұмытпаймын сені. Жаным менің сенсізсің, өтпегендер сенсіз ойлай болмай, уайымдасың айлы. Seni
derdi seni аңсаймын жаным Үмітімді үзбей ойладым Тастай болған ниетім маған жұмсармады Бірі болар өз арманым Сүймейсің мені Жансызбын енді Ұмытпаймын сені Жаным менің сенсіздер Өтпегендер Сенсіз жүріп ұмытпай Уайымға сырмайды Түнім менен ойладым Сені сүйдім Не үшін Еске алып күндерді сені Тамаша, керемет орындап шықтың, Арай бауырым айналайын. Ал енді бұл не деген фестиваль? Аты қалай еді? Кезінде жасаған фестивальдің аты Жібек ізі. Жібек жолының ізі ғой демек, иә? Жібек жолының ізі. Иә, Жібек ізі. Жібек ізі. Бәрекелді. Ол қай жылы болған фестиваль? 2016 жылы. 2016 жылы. Иә. Бергілікті екен, жаңалықта болған нәрсе екен ғой. Бәрекелді. Көңіліңнен шықты ма Арайдың жеке орындағаны? Әрине көңілімнен керемет шықты. Бұл еще үлкен фестивальде орындадық Қытайдағы. Бұл көл Қытайлар тыңдайтын. Осы әнді енгізді осы жерге. Бізде мысалы орыстарда голос дейді, бізде қазақ дауысы дейді. Сол сияқты Қытай дауысы деген бар. Сол жерде орындап, Қытайлардың бәрі таң қалып, Арайдың дауысына риза болып, менің әніме риза болып. Сондай бір керемет жағдай болды. Қытайдың жұртшылығы риза болған екен, енді мынау қазақ жұртшылығы да кенде қалмасын. Сіздер сол кездегі сәтті еске алып, дуэт орындап жіберсеңіздер, бір қайырмасын ең болмаса. Әрине. Сұраймыз, ағайын, қошеметтеріңіз, Бақытжан Қасымханов, Арай Айдархан, Джейпен әрине. Браво. Қошеметтеріңіз. Көп рахмет. Осы әнге бала күнінен ғашық болған екенсің. Жалпы осы Бақытжанның шығармашылығына. Сол туралы айтып берсең. Әрине, мен кішкентай кезімнен бастап Қазақстанда Азия дауыс деген сахна болған. Сол кезде көптеген соның сол сахнада болған шығармашылықтардың бәрін біздің үйде қойылып жататын.
көптеген шығарманың ішінде осы Таңғы жас әні Бақытжан ағамның өте басқаша естілді маған. Ол кезде музыканы түсінбеймін, бірақ та ана айтқан стилі жалпы басқа әндерден біраз ерекшелеу. Содан кейін бертім өзім музыкамен шұғылданғаннан кейін бастап оның не үшін маған ерекше естілгені, не үшін ол маған есімде қалып қалғаны, соның бәрі қайта есіме келіп, өйткені сол кезде мен енді музыканы түсініп келе жатқан кезде 2009-2010 кез болатын. Енді былай, енді музыкаға бет алып, жақсы көріп, оқып, солай болып жатқан кезде, сол кезде I said it's too late, apologize, it's too late, жарым менің сенсіз негізі көптеген стиль сол 2010-дағы дүниежүзі бойынша хит болған дүниелерде әлде қашан жасап қойған? Иә, әлде қашан 20 жылдың алдында шығарып болған. Сондықтан ондай ерекшелік, ондай талант менің жалпы жаныма өте бір басқаша бір әсер қалдырды. Әсер болып қалдырды. Сосын мен қайта іздедім соны. Қайта сол кездегі кассетаны іздеп, үйге қайтып барып, тауып шығып, соны көріп, осы әнді қайтадан үйреніп алып, сосын айтып жүргем. Қадірлі ағайын, алдарыңызда өнер көрсеткен, мінекей біздің Арай Айдархан бауырымыз Бақытжан Қажымұқанов, J-Band, қошеметтеріңіз болсын. Баяғыда, әлі күнге дейін көз алдымда, Медеуде, Азияда осы халықаралық байқау болып жатыр. Біз мына жақта барлығымыз бір топ достар болып, айқайлап шулап жатырмыз. Сол кезде сахнаға сен шықтыңдағы жаным неге сенсізге өтпей кеттің деген кезде, Құдай-ау, Pink Floyd шыққан сияқты болды ғой сезім деген. Сол кезде аңсамайсың ба өзі? Сол профессионалды бір музыканың заманы еді ғой. Расында, сол кез бір, оның алдында есінде ме, Роксанаки тобы алдында жүріп келатқан. Қандай ізденістер жүретін барлығы. АБК, жаңағыдай, Медеу өзінше ерекше болып, Қазақстан тобы жаңағыдай. Әлгі тамшылардағы саксофоны да бір өзі. Иә, мысалы, қандай ізденістер болған, айтшы. Алтының барда қадірі жоқ дейді. Азия дауысы қазір әлемде жоқ не ондай конкурс? Қазір жоқ ондай. Қазір айтып жатқан неше түрлі Грэммидің өзі бәрі қалып кетеді екен. Мейлінше барлық дүние алма кезек дейді ғой, Құдай қаласа, бұдан да тағы да болар ма дейсің ғой? Өту керек, белгілі бір кезеңнен өту керек. Олай болса, кезекті Бақытжанның тағы да бір тамаша әніне берсек. Әннің аты Гүлсім ханым, оны орындап беретін Луина қарындасымыз. Сиқырлысыз көзім қаным, әр жерде өткізсек те өмір таңып. Кей уақыт өзіңізге көзім түссе, ойнайды аласырып неге жаным. Гүлсім ханым, Гүлсім ханым, Гүлсім ханым, Гүлсім ханым, Гүлсім ханым, Гүлсім ханым, сиқырлысыз ханым Гүлсім, көктегі күн күлмесін Гүлсім күлсін. Гүлсім көкте ақырын жүзе біледі, сүйдіріп күйдіргенін қайдан білсін. О, Гүлсім ханым, Gülsüm hanım, Gülsüm hanım,
Gülsüm hanım Ecelde ötküsek de över tanım Hey vakit gözünüzge gözüm düşse Oynaydı hava sarıp Nege canım Gülsüm hanım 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 Рахмет. Ойпыр-ой, не деген еркіндік айналайын. Қош келдіңіз, Луина. Рахмет. Сіз өзіңіз таңдап алдыңыз ба бұл әнді, жоқ әлде ұсынды ма редакторлар? Қалай Скажу болды? честно. Шынын айтқанда досым Нұргүл Нұғыманова осы әнді айтуға кеңес берді. Сол үшін Нұргүлге рахметімді айтамын. Джейбандтың жігіттерімен бірлесіп әдемі дүние жасадық деп ойлаймын. Попробовали сегодня что-то новое, мне прям очень понравилось. Сізге ұнаған сияқты, Өте ұнады. Бәрекелді, рахмет. Бұл Неғыл деген Гүлсім ханым кім бұл? Гүлсім ханым не деген бақытты жан еді? Ал енді Гүлсім ханым Гүлсім деген. ханым деген өзіміздің керемет ақын атамыз Мағжан Жұмабаевтың сөзі. Мағжан Жұмабаев сол Гүлсім ханым кезінде екеуі бір мектепте істеген екен. Гүлсім ханым татардың қызы, сол жерде бір сабақ берген екен. Соған іштей Мағжан атамыз сол кісіге ғашық болған екен сол қызға. Сол осы сөзді көріп, мен байқап, маған өте қатты ұнап, сол сөзге жазылған ән. Енді Луина алыс кеткен жоқ. Тура сол бағытты, тура сол ойды керемет жеткіздің. Джейбендпен бірге Луина не деген арман айтқандай еркіндік. Рахмет саған, керемет. Гүлсім ханымды жеткізді, айтыңызшы. Райымбек Сейтметов, Асан Әләшімов, Әшірбек Сығаев, Сейдолла Байтереков, Досым Сүлеев, тағы да басқа көптеген ер жақсыларын сыйлаған, Қаратау тәжі атанған Кентау қаласынан келіп отқан мінеки Бақытжанның досы Рахматжан ағамызға ұсынсақ. Қош келдіңіз. Қай кезден бері доссыз сонда? Балалық шақтан бері ме, жоқ әлде бергіректе таныстыңыздар ма? Қалай болды өзі? Айтып берсеңіз. Ассалаумағалейкум, құрметті қауым. Уағалейкум сәлем. Бүгін Бақытжан досыммен, Құдай қаласа, аз уақыттың ішінде 2 жыл болып қалды уже. Шүкір. Досым өнерің өрлей берсін. Рахмет, рахмет. Келгеніңе рахмет. 2 жыл болды ма танысқандарыңа сонда? 2 жыл болды. Ба, шіркін. Ал бұны айта берсек, бағана қызық сәттілер деп атыстар ғой, қызықты сәттілер көп. Бұның ағасымен мен қазір 20 жылдан бері бажа болып келатыр. Нұрлан деген ағасымен. Ұлымыз әншілікке бет бұрып, сол ұлымыздың арқылы мына Бақытжан екеуміз қауышып, осы 2 жылдан бері дос болып, сіз бізді қылып жүрміз. Бажа деген қасиетті ұғымның, бажалық деген, араласпайтын жері жоқ екен. Айтпа. Шүкір. Айта беріңіз. Досым, саған шын ниеттен тілеулеспіз, өнерің өрлей берсін. Бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгінгі түсірілімнің бас кейіпкері Бақытжан Қажымұқанов. Кейбір әншілер мен әншімін, мен композитор емеспін деп жаңағыдай айтады. Себебі көбінесе енді өзінің іш сезеді ғой, әншілікке жақын екенін. Ал сен ең бірінші кімсің? Композиторсың ба, жоқ әншісің бе? Себебі сенің әншілік өнеріңде бір төбе. Негізінде қазір мені халық көбінесе композитор деп таниды. Көбінесе айтады, о, Бақытжан Қажым, о, композитор, әнші деп аз айтады. Себебі қазір көгілдір экранға аздау шығып кеттім. Қазір басқаша болады ғой. Айтпашы, неліктен? Енді ол соның бәрі ізденістіктен, ізденіп жатырық. Негізінде композитор кішкене асым өзім бойымда. Нұргүл Нұғыманова қарындасымыздың орындауында Бақытжанның Сенсіз деп аталатын тамаша туындысына кезек берейік. Қарсы алыңыздар ағайын.
сен жылайсың деп күңіреймін. Бақытты бол менсіз күнім, құсым менің көп ойланба, сені тұрсам ұмытуға. Сенсіз қиын болса да шыдарына мағанша, таза оймен сені сүйген. Көкірегімнен ұрсаң да кешірем сені, ұрсаң да сау бол, кездеспейміз енді. Көрмейсің мен, естімейсің, әнімді тыңдамайсың сен. Арылдым кімнен шам сенбейсің, жығалдым өмірден сенмен, күлме жылаймын еске алмай, бақытты сенсіз де болмай. Сенсіз қиын болса да шыдарына мағанша, таза оймен сені сүйген. Көкірегімнен ұрсаң да кешірем сені, ұрсаң да сау бол, кездеспейміз енді. Сенсіз қиын болса да шыдарына мағанша, таза оймен сені сүйген. Көкірегімнен ұрсаң да кешірем сені, ұрсаң да сау бол, кездеспейміз енді. Сау бол, кездеспейміз енді. Сау бол, кездеспейміз енді. Ешкімге ұқсамайтын өзіндік әлем бар шығармалар. Байқадың ғой, иә, Нұргүл? Мен жаңа әлгі көкірегімнен ұрсаңда деген бір сөз естіп қалдым ба? Бұл сол бала кезде дзюдодан беретін тренерге арналған ән емес пе? Жоқ, Арман, бұл енді қыздар көкіректен ұрады. Әлде дзюдоист қыз ба? Бірақ сөзбен, айналайын. Сөзбен көкіректен ұрады. Болмаса ұрсып қалады деген сияқты соған байланысты ғой. Рахмет жан. Ал неліктен осы әнді таңдадың, Нұргүл? Мен бірнеше әнді тыңдадым. Енді Бақытжан ағамызды Азия дауысынан бастап білемін шығармашылығыңызды. Бәрі өлеңдер енді өзгеше гармониясы, сондай ашық, сондай рахаттанып айтатын өлеңдер. Содан кейін бұл өлеңге келгенде, бұл өлең кішкене аранжировкасы да басқа, айтуы да кішкене енді басқалай, бірақ та бұл мелодикасын өзгерткен жоқпын. Таня Мария деген әнші бар, Кубадан шыққан. Өзі сондай дауысы қоңыр, астыда айтатын дауысы сондай. Соған келтіріп айтайын дедім де, енді шаманың келгенше. Жеткіздің. Әдемі жеткіздің. Мен айтайын, Азаттық аралының қара қызынан қазақтың даласының қара қызы әдемі орындады. Қошеметтеріңіз. Рахмет. Ал енді мен сөз кезегін, бұл жігіт, қашанда қай жерде кездессек те аузының суы құрып айтып жатады. Бақытжан ағам, Бақытжан Қажымұқановтың аранжировка жасауы, Бақытжан Қажымұқановтың кәсіби біліктілігі, әндері деп осы енді ерекше құрмет тұтады. Сол ініміз бүгін студияда белгілі әнші, жігіттер квартетінің солисті Айдар Тұрғанбек. Қошеметтеріңіз. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Мына әнді басанау негізі Бақытжан ағамыздың бүкіл әндері классический бағытта жазылған. Бірақ енді басанауды алғашқы тыңдау мына әнді. Жақсы, жеңіл, әдемі, сондай ән болып шықты. Өте керемет. Енді Бәкеңді мен 10 жастан бері зерттеп келатым. Мен жасым 10-нан бері 22 жыл болыпты.
негізі мен Бәкеңе айтамын да, Бәкең миллионер адам да негізі. Негізі бұл кісі мынау киноға жазатын әдеті бар, композиторлығы. Ол оңай емес, 2 сағаттық киноны әнмен толтыру, ол өте қиын. Әлбетте, ойбайсыз киноға саундтрек жазу деген. Саундтрек жазу. Оны, мысалы, бұл кісінің саундтректерін мен өлшеп қараймын. Мынау Голливудтың қазіргі беделді композиторлары бар. Джеймс Ньютон Хауард, Хайнс Зиммер деген сияқты. Эннио Морриконе. Джеймс Хорнер, Титаник жазған, Гладиатор. Но қазіргі Троя. Сол, мен айтам, ол кісілер, мысалы, сол композиторлар өте бір жағдай көтеріліп кеткен кісілер да. Өздерінің самолеттарымен жүреді деген сияқты. Бәкең олардан кем түспейді да асып кетеді. Қой. Өйткені Бәкеңдікі... Мен содан кейін Бәкесі негізі миллионер адамсыз ғой деп. Мен әлі күнге дейін Бақытжан Қажымқановты сол Европаға шығарудың әрекетін іздеп жүрмін да. Америкаға, Европаға деген сияқты. Бұл кісінің шығармаларын живой классикаға түсіру керек та, оркестрға. Құрметіңе рахмет, айналайын. Көрдіңіз ба? Бақытжан Қажымқанов, Нұргүл Нұғманова, Джей Бенд. Біз жалғастырамыз. Бақытжан, енді әншілер орындап жатыр. Өзіңнің дауысыңды еститін шығармыз? Бір-екі әнің дайындап келген шығар? Әрине. Қандай ән орындамақсың? Керемет ақынымыз өзіміздің жақсы көретін Еранғайыптың сөзін жазылған Аружар деген әнімді қабылдаңыз. Бүкіл келіншектерге, апаларға, аналарға арнағым келеді. Жарығым ғашық еткен, жарасық еткен ару. Торғады, зарығым тарғады, тағдырдан рахым тілеп Адалды сертіне дару, арманым асыл ару. Аймысынды анығым табындырған, жары сағындырған ару. Талығады жұлдызым жаны көшіп қанығады, аққанда дүние жалған, арманым асыл аружар. Есімнен таңданым өңдегі тісімсің басыма қонғаным бақытым қосыңсың жар, аруым сен. Аққанда дүние жалған, арманым асыл ару. Көзімен көргенім, көңіліме тигенім сен. Тәңірім бергенім, еншіме тигенім сен. Ер бөбек жүрегім, өмірлік сүйгенім сен.
не деген әдемі туынды. Бұл қай кезде, қалай дүниеге келгенен? Бұл негізінде осы Алматы қаласында жаңағыдай көлікте, көлік айдап жүріп, сол бір әуен келетін. Деп. Жоқ, әуен енді... Әуен келді. Ар жағында енді бір жеріңізде, ойыңыздың бір жерінде, жүрегіңіздің бір түбінде гармонияларда бірге келген шығар енді? Жоқ. Гармонияны кейін үйде отырып, студияда отырып, ізденіп отырдық. Кейін бәрі дайын болғаннан кейін ақылдастық. Бұл кезде маған өзімнің Сейфуллин Жолбарыс досым қатты көмектесті. Сол осы әнді естіп, бәке, мінекей сөз жаздырайық енді осыған деп, өзі Иранғайып ағамызды ұсынып, сол кісіге барайық, осы әнге сол кісі жақсы сөз жазады деп, екеуміз ұшып бардық та, Иранғайыпқа тапсырдық, Иранғайыпқа ән ұнатты, мінекей, ән деген осындай болмайын ба деп. Болды, бара беріңдер, ертең арғы күн хабарласам деді да. 2 сағаттан кейін хабарласып тұр. Жігіттер дайын келіңдер. Шабыттанып, ол кісіні бұл ән шабындандырып жіберді. Мен сөз кезегін біздің студиямыздың қонағы болып келіп отырған Бақытжанның аяулы анасы Алмат апамызға бергім келіп отыр. Қошеметтеріңіз қадірлі ағайын. Алмат апа, сіз бақыттанасыз. Мінекей Алла нәсіп етіп, сіздің жолыңызды біздерге бере берсін. Себебі сіз олыңыздың осынау үлкен шығармашылықтың шыңында жүрген, бүкіл ел мойындаған сәтінің куәгерісіз. Жаңа Бақытжан, мен бұзақы бала болдым деп жатырды. Енді баласының сырын анасынан артық кім білген? Қандай бала болды сонымен Бақытжан? Айтып берсеңіз. Менің Бақытжан балам бұзық болды деп айта алмаймын өз басым. Енді ерке болды бұл қайта. Бұзықтығынан еркелігі көп болды. Еркелетіп өсірдік. Өзі бұл өмірге келген кезде қайнағамыз Айдархан марқұм атын қойған еді. Бақытжан байқадам құсаған композитор болсын деп. Ол кезден әрине біз онша мән бермедік, жаспыз ғой. Келе-келе осы бір 4 жасында жаңа Роза Рымбаеваның әніне өзі телевизорден көріп, осы бұлбұл құс туған жеріне соны тауып бер сөзін дейді ғой. Ана ән ұнады бұған. Не істеймін? Тауып бердім әнді. Жаңа машинамен ойнап жүреді да, рөлмен аяғымен теуіп, сол әнді айтады да жүреді. Одан бір күні бір қызық жері, мектепке барып жүрген кезде, уже 1-2 класста. Үйге Жанабыдың әкесінің несі келді, досы, жерлесі, Жақсыбек деген. Мен жұмыстан келсем, кешкі жағын алдымнан жүгіріп шығады балам. Мама, үйге Ескендір Қасанғалиев келді дейді. Ол кісі бізді танымайды да, үйге келмеді, қалайша деп. Үйге келдім, үйге келсем, жаңа Жақсыбек аумайды. Жаңа кісіден ол кісінің өзі сондай, ол ана жолдасы да сондай аумайды екен. Сонымен мектепте жүргенде бұның жаңағы осы әнге, осы өнерге қабілеті барын ән сабағының мұғалімі Афанасьевна деген. Бұны солист қылды. Бұл жаңа пионер слеті болатын еді ол кездерде. Сонда солист 300-дей оқушыларды басқарып жүрді, орыс классында. Журавли деген әнді айтатын. Тамаша. Үйге қонақтар келгенде де сол Журавли әнін айтқызатынбыз. Сондай өнермен әртеуір шыңырау басына енді мінекей жеткені ғой енді. Рахмет. Бәрекелді. Осылайша Ескендір Қасанғалиев, Ян Френкель, Расул Гамзатовтың, Роза Рымбаеваның орындауындағы шығармалардан сусындап, кезіндегі жас балаң Бақытжан, бүгінгі таңда бүкіл қазақ ән өнерінің мақтанышы Бақытжан Қажымұқановқа айналды. Найзағайдай анда-санда жарқ ете қалып, тыңдарманды лезде баурап алатын әндер авторы мен әнші Бақытжан Қажымұқановтың бүгінгі кешінің көптің көңілінен шыққанына сенімдіміз ағайын. Әнге деген ептілігімен қатар, талғамға деген тектілігін де танытқан Бақытжанның әрбір әнінде тәлім мен тәрбие жатыр. Басқаға ұқсамайтын жаңа стиль, тың болмыс қалыптастырып, әр тілді, әр заманғы тыңдарманды бір аудиторияға тоғыстыра білген талантты композитордың жан тазалығы да тәнтетпей қоймайды. Ендеше, қадірлі ағайын, тағы да бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Бүгінгі бағдарламамыздың бас кейіпкері Бақытжан Қажымұқанов, әнмен әрлеген Джей Бенд
жүргізген Арман Дүйсенов. Біз қоштаспаймыз. Келесі кездескенше саламат болыңыздар дейміз. Santé.